28-ші сабақ, бірінші есеп. Сен жолда жүру ережесін білесің бе дейді. Есептеуді орында сонда сен елді мекендегі көлік қозғалысының шекті жылдамдығын білетін боласың. Елді мекен деген адамдар тұратын жерді айтып отыр. Сол жерде қандай жылдамдықпен жүру керек? Машиналар мынаны есептесек, сол жылдамдықты табады екенбіз. Есептейік, 158-269 көбейту 4, азайту 633-016 тең. Енді бірінші көбейту амалын орындайық. Бірінші амал, екінші амал. Көбейттік баған түрінде сол кезде 633.056 шықты. Енді 633.056-тан азайтамыз 633.016-на, ең 40-қа. Яғни, елді мекенде жылдамдық 40 км бөлінген сағат болу керек екен. Екінші есеп, 1 сағат ішінде автокөлік қандай қара қашықты жүріп өтеді? 4 сағат ішінде ол қанша жол жүреді? Мына автокөліктің жылдамдығы 50 км бөлінген сағат екен. Жылдамдықтың өлшем бірлігі балалар км бөлінген сағат. Енді ол 1 сағат жүрген кезде және 4 сағат жүргенде қанша км жол жүретін анықтау керек. Мынаны шығармай былай тапсақ болады. Мынау нені білдіреді? 5 км бөлінген сағат. Мына автокөлік 1 сағат ішінде 50 км, 5 дедім бір жаңа, 50 км-ға барады екен 1 сағат ішінде. Деген сөз. 2 сағатта 100 км, 3 сағатта 150 км, солай-солай қосыла береді. Сонда 4 сағатта мен сөйлетіп тұр, 50-50-50, 200 км-ге барады екен. Оны қалай табамыз? Нақты, анық бір формула бар. S тең B көбейту T деген. Бұл қашықтықтағы формуласы. Мынау ары қашықтық, иә, жол. Мынау жылдамдық, км бөлінген сағат. T деген уақыт. 1 сағат, 1 минут, 1 секунд болуы мүмкін. Ал жолды қалай өлшейміз? Километр, метр. Так, жылдамдық ол километр бөлінген сағат, метр бөлінген сағат, километр бөлінген минут деген сияқты өлшем бірліктері бар. Так, енді не істейміз? Жазып қояйық. Жылдамдық тең 50 км бөлінген сағат, уақыт тең 1 сағат. Ары қашықтықты табу керек. Енді мына формулаға мәндерін қоямыз. В деген 50 км сағат, оны қойдық. Көбейту Т деген 1 сағат. 1 сағатты қойдық. 50-ге 1-ді көбейтсек 50 км. Сағаттар қысқарып кетеді өзара, сонда 50 км қалады. Яғни ары қашықтың өлшем бірлігі км, сонда 50 км болады. Жауабын жазамыз. Автокөлік 1 сағатта 50 км жол жүреді. Енді екіншісі. Екіншісі, балалар, тура осында есеп, жаңағы 1 сағат болса, енді сол 4 сағатта қанша км жүреді. Жылдамдығы сол қалпы 50 км бөлінген сағат, уақыт T сағатқа өзгерді, енді ары қашықтықты табу керек. Формула қоямыз, S тең 50 км сағат көбейту 4 сағатқа тең болады 200 км. 200 км жол жүреді. Яғни S тең 200 км. Жауабы, автокөлік 4 сағатта 200 км жол жүреді. Үшінші есеп, шамаларды табу формуласын қолданып есептерді шығар. Бірінші асы. Автокөлік 4 сағат ішінде 320 км жол жүрді. Ол қандай жылдамдықпен қозғалған? Міне қараңыздар. 4 сағат өткен және осы аралықта 320 км жол жүріпті. Сол қанша жылдамдықпен, қандай жылдамдықпен жүргенін анықтау керек. Ол үшін жазып қойдық мәндерін. Енді жылдамдық мына V. Енді мен осылай жазып үйреніп кеткен. Сендер мына кітаптағыдай осылай жазсаңдар, ол қате емес, осылай жазсаңдар да болады, иә. Так, V тең қашықтықты есті. Бөлеміз уақытқа, T-ға. Мәндерін орнына қояйық. 320 км бөлу 4 сағат тең болады. 324-ке бөлсек 80 км бөлінген сағат. Көрдіңдер ма? Өлшем бірлік қайықтан шыққан жылдамдықтың V тең км бөлінген сағат өлшем бірлігі. Себебі өзі айтып тұр, формула бойынша қашықтықты км-ді бөлеміз уақытқа, сағатқа. Сонда 80 км сағат болып шықты. Жауабы, автокөлік 80 км бөлінген сағат жылдамдықпен қозғалған. Екінші ә есебі, автокөлік 65 км бөлінген сағат жылдамдықпен қозғалады. 4 сағат ішінде ол қандай ара қашықтықты жүріп өтеді? Яғни ара қашықтық S белгісіз. Жылдамдықты 65 км бөлінген сағат деп, уақытты 4 сағат деп жазып, ара қашықтық S-ті сұрақ белгісін қоямыз, ол белгісіз, табу керек. Оны қандай формуламен табамыз? S тең B көбейту T. Жылдамдықпен уақытты көбейтеміз. Жылдамдықта уақытта белгілі. Екеуін көбейтсек 260 км шығады. Жауабы, автокөлік 4 сағатта 260 км жүреді екен. Үшінші Б есеп, автокөлік 90 км бөлінген сағат жылдамдықпен қозғалады. Егер дәл осындай жылдамдықпен қозғалатын болса, 360 км ара қашықтықта ол қанша сағатта жүріп өтеді? Жылдамдығымыз 90 км сағат жазып қоямыз. Ары қашықтық 360 км-ға тең, Т уақытты табамыз. Қанша сағатқа тең екендігін. Ол мынандай формуламен табылады. Т тең S бөлінген V. Уақыт
тең арақашықты жылдамдыққа бөлгенге тең. Арақашықты пен жылдамдық белгілі орындарына қоямыз, 360-90-ға бөлсек 4 сағат. Яғни жауабы автокөлік 360 километрді 4 сағатта жүріп өтеді. Төртінші есеп, кесте бойынша есептер құрасты және оларды шығар дейді. Жылдамдығы берілген уақыт арақашықтық. Біріншісінде автобус, екіншісінде автокөлік, үшіншісінде ұшақ тұр. Яғни үшеуінің жылдамдығы үш түрлі болады. Автобус 60 км сағат жылдамдықпен 240 км-ді қанша уақытта жүреді? Соны табу керек бірінші есеп бойынша. Мысалға есеп құрастырсақ айтайық. А қаладан Б қалаға автобус 60 км жылдамдықпен 240 км жол жүрді. Қанша уақытта жетті? Соны табу үшін мына формуланы табамыз. Т тең С бөлінген В. С дегеніміз арақашықтық, оны бөлеміз жылдамдыққа, сол кезде уақытты тыны табамыз. Мәндерін орындарына қояйық. Ес тең 240 км бөлеміз жылдамдық тең 60 км бөлген сағат. Тең болады 4 сағат. Яғни екі қаланың арасына 240 км-ді автобус 4 сағатта жүреді екен. Келесі екінші автокөлігі. Автокөліктің жылдамдығы белгілі, уақыты белгілі, енді қанша арақашықтыққа барады? Кеттік. Төртінші есептің екіншісі. Жазып қойдық. Автокөліктің жылдамдығы 80 км бөлінген сағат. Уақыты 3 сағат, енді қанша арақашықтыққа барады, есті табамыз. Шешуі ес табу үшін жылдамдық пен уақытты көбейтеміз. Мәндерін орнына қоямыз мына формулаға. 82 км сағат көбейту 3 сағат тең 246 км. Жауабы автокөлік 3 сағатта 246 км жүреді. Үшінші бізде ұшақ. Ұшақтың жылдамдығы өте көп болады, е балалар. Тез жүреді ғой ол автокөлікке, автобусқа қарағанда. Ол 2 сағатта 600 км арақашықтыққа барыпты. Енді оның жылдамдығын табу керек. Жылдамдық деген 1 сағатта қанша километр жол жүретіні. Ол үшін біз мына формуланы пайдаланамыз. В тең С бөлінген Т. В дегеніміз жаңағы ұшақтың жылдамдығы, С дегеніміз ол 600 км-ге тең арақашықтық, 2 сағат дегеніміз уақыт. Т, енді 600-ге 2-ге бөлсек 300 км бөлінген сағат шығады. Сонымен жауабы ұшақтың жылдамдығы 300 км сағат. Бесінші есеп, есепте және тексер. Көбейту амалы беріпті. Мына жерде 8 амалды орындайсыңдар. Және көбейтуді біз бөлімен тексеремде, сосын бөлімен тексеру керек. Ұмытпаңдар тексеруді. Бірінші есепте 1607-ге көбейтеміз 8-ді тең. Баған түрінде көбейтейік. 8 жердегі 7 56, 6 түсет 5 ойда. 8 жердегі 0-0 ойдағымен 5. Қосылады да 5 болып жазылады. Келесі 8 6-ға көбейтіледі, 48 8 жазылады 4 ойда. 8 жердегі 1-8 ойдағы 4-пен 12 болады. Мұнда 12856 шығады. Енді тексеру үшін 12856-ны 8-ге бөлеміз. Бөлейік. 12-ден қайырамыз. 1-ден береміз. Бір жерде 8-8, 12-ден 8 алсақ 4. Мына 8 4-тің жанына түседі. Енді 6-дан береміз. 6 жерде 8 48, 48-ден 48 алсақ 0. 5-ті түсіреміз. Жетпейді. 6-ны түсіреміз. 8-ге бөлінбейді, сондықтан 6-ны да түсіреміз жанына. Енді 56-8-ге бөлінеді. Бірақ мына 2 санды қатарынан түсіргендіктен біз 0 береміз. Мысалы мұқият болыңдар. 2 санды қатар түсіріңдер, 0 беруді ұмытпаймыз. Енді 56-8-ге бөлінеді 7-ден, 7-ден 8-ден 56. 56-тан 56-ны алсақ 0. Қалған есептер осылай шығады, қазір мен сендерге көрсетемін. Бұның бәрін түсіндіріп айтпай-ақ қояйын, е? Өздерің көріп алыңдар. Өздерің шығарған есеппен салыстырыңдар. Мынау 5 пен 6, е? Мынау 7 мен 8. Түсінікті, е? Мынау 3 пен 4. Мынау 1 мен 2. Бұның барлығы 5-ші есептің тапсырмалары. 6-шы есеп, есепте және тексер. Қосуға, азайтуға, көбейтуге, бөлуге, яғни осы амалдардың барлығына есептер берілген. Қосуды, мына бірінші қосу ма, оны азайтумен тексереміз, міне азайту. Шыққан мәннен қосындыны азайтамыз. Сол кезде мына қосынды шығады, 500-872 шықты. Яғни жауабы 828-828 болады. Сол сияқты барлығын есепте орындап қойдым. Өздерің шығарғандарыңмен салыстырыңдар. Азайту берілген, оны қосу амалымен тексереміз. Азайтқаннан кейін шыққан санның жаңа мәні болады ғой, соған қосамыз мына қосындыны, қосылғышты. То есть сонда
935 мың жеті шықты. Дұрыс екен, не тексеріңізде? Сол сияқты. Үшінші есепте қосу амалы берілген, оны азайтымен тексереміз. Төртіншіде азайту амалы берілген, оны қосу амалымен тексереміз. Келесі бесіншіде бөлу амалымен берілген, оны азайтумен көбейтумен тексереміз. Міне, көбейту 9008, көбейту 2, тек 18016 шықты. Келесі алтыншы есепте бөлу амалы берілген, оны көбейту амалымен тексереміз. Жетінші есеп, есепті шығару тәсілін тап. Сәуленің 20 кәмпиті бар. Ол кәмпиттерді өзіне қарағанда айнаға 2 кәмпит артық берілетінде етіп бөлгісі келді. Сәуле кәмпиттерді қалай бөлуі қажет? 14 кәмпиттен осыған ұқсас есеп құрастыр. Оны шығаруды досыңа ұсын. Мына жерде балалар мәселені теңдеумен шығарып қойдым, теңде құрып. Енді басқа да тәсіл бар, көрсете кетейін оны. Мысалға, дейік, бірінші тәсіл 20 кәмпиттен 2 кәмпит артық бергісі келді айнаға. Сол 2 кәмпитті алып тастаймыз. 18 кәмпит қалды. Енді 18 кәмпитті екеуіне теңдей бөлеміз. 9-9-дан. Кімде сәуледе өзіне 9 алды, енді айнаға жаңа алып қойған бөлек 2 кәмпитті қосамыз. Тең 11. Айнаға 11 кәмпитті береміз. Сол кезде өзіне қарағанда 2 кәмпит айнада артық. Түсінікті ғой. Ал енді теңдеу құрғанды көрсетіп шығайын. Так, жаздық. Сәуле бізде x белгісіз, ал айна 2-ге артық. Артық деп осылай жаза салдым. Сәулеге қарағанда 2 кәмпитке артық. Екеуін қосқан кезде 20 кәмпит шығады. Енді осы теңдеуді құрайық. Бірінші айнаны тауып алайық. Сәуле x болса, айна оған 2-ге артық. Яғни x плюс 2 айнаның кәмпиті. Енді сәуленің кәмпитін жазамыз x. Айнаның кәмпитін жазамыз x плюс 2. Тең 20 деген теңдеу құрамыз. X-қа x-ті қойсақ 2x болады. Ал 20-дан 2-ні азайтамыз, сол кезде 18 шығады. X табу үшін 18-ді 2-ге бөлеміз. Сол кезде X-тен 9. Яғни сәуленің кәмпитін таптық. Міне, X деген сәуле ғой. Сәуленің кәмпиті 9 екен. Енді айнаның кәмпитін табу үшін мына жерге апарып 9-ды қоямыз. Сол кезде 9 қосу 2 тең 11 болады. Айнаның кәмпиті 11 екен. Сонда сәуле қалай бөлу керек кәмпиттерді? Сәуле 20 кәмпитті 11 мен 9-ға бөлуі қажет. 8-ші есеп тапсырманы орында. Бауыржан жаңғақтерді, ол ағасына 25 жаңғақты, ал қалғанының жартысын анасына берді. Өзінде 20 жаңғақ қалды. Бауыржан барлығы қанша жаңғақ жинаған? Шешуі жазайық, ағасына 25 жаңғақ берді. Ал анасына қалғанның жартысын берді дейді. Қалғанның жартысы. Яғни өзінде 20 қалды дейді. Яғни анасына да 20 берді деген сөз. Қосу өзінде қалған 20. Сонда барлығы қанша жаңғақ жинады? 65, 65 жаңғақ жинады. Жауабы Бауыржан. Жауабын жазып қойдым. Жауабы Бауыржан барлығы 65 жаңғақ жинаған. 8-ші есеп есептерді шығар. А. Бүркіттің ұшу жылдамдығы секундына 30 метр. Ол 5 секунд ішінде қанша метр жерге ұшады? Бұл жерде ұшу жылдамдығы дейді, яғни жылдамдық V, тең 30 метр бөлінген секунд деп жазамыз. Себебі секундына ол 30 метр жүреді. Ұшады, то есть. Келесі 5 секундта дейді. Ол уақыт. Т тең 5 секунд. Қанша метр жерге шығады? Қанша метр? Метрмен нені өлшейміз? Біз ара қашықтықты өлшейміз. Яғни S-ті табу керек қанша метр екенін. Шешуі біз қандай форманы пайдаланамыз? S тең V көбейту Т. Мәндерін орнына қоямыз мына B-ның, T-ның. 30 метр секунд көбейту 5 секунд. Екеуі 100 көбейткенде 150 метр болады. Яғни жауабы бүркіт 5 секундта 150 метр ұшады екен. Екінші ә, ұлу 2 сағат ішінде 36 метр жерге жылжыды. Ұлудың қозғалыс жылдамдығы қандай? Жазып қоямыз. Т 2 сағат. С 36 метр. Яғни ара қашықтық. В жылдамдық метр бөлінген сағат табу керек. Шешуі. В тең С бөлінген Т деген формуланы пайдаланамыз. Мәндерін орнына қоямыз. 36 метрді бөлеміз 2 сағатқа. Тең болады 18 метр бөлінген сағат. Жауабы ұлудың жылдамдығы 18 метр сағат. 18. Келесі үшінші. Велосипедші 14 км сағат жылдамдықпен 28 км жүрді. Ол осы жолды қанша уақытта жүріп өтті? Яғни тыны табамыз уақыт. Б. 14 км сағат. Ес 28 км. Т. Уақыт қанша сағат екен белгісіз. Шешуі тыны ес бөлінген Б деген формуламен табамыз. Мәндерін орнына қоямыз 28 км-ді бөлеміз 14 км сағатқа. Тең 28-14-ке болса 2 км мен км кетеді, сағат қалады.
Яғни уақыттың үлшем бірлігі сағат қой. Жауабы сонымен велосипедші жолды 2 сағатта жүріп өтеді.